Сәлем, достар, біз бастаймыз. Кешью 13. Баян басқаратын топтың тарихында тұңғыш рет барлық құрам бір бейне баянда бас қосты. Жаңа видеоға зер салсақ, кезінде продюсермен тіл табыс алмаған Әуелбекова да жүр. Эксаншілермен жұрт назарын аударған Алагөзеваның айласы жаңа кешьюді жарнамалау ма? Кешуге 13 жыл. Атшул ожында жалпы саны 20-ға жоғары өнер көрсеткенімен тың туындыға топтан түлеп шыған 13 әнші түсіпті. Азулы әртістермен бір алаңда жұмыс жасау жаңа құрамға оңай соқпаған. Басында кішкене қорқыныш болды. Үлкен әпкелеріміздің сахнада 10 жылдан аса жүрген әпкелеріміздің қасында кішкене көрінбей қаламыз ба деген сияқты қорқыныштар болды. Қазіргі құрамның қобалжуы орында. Өйткені топтың тұңғышы Анель Аринова 38 жасқа аяқ басса, кешудің кенжесі Ләззат 18-ге енді толыпты. Жас айырмашылығын алғаш аңғарған Әуелбекова түсірілім алаңында жиі әзілдеген көрінеді. Анель Ариноваға қарап, между вами 20 лет деп. Солай Ләзкаға қарап, екеуі бірге отырып қалған кезде солай әзілдесіп жатты. Иә. Басқа әңгіме болып жатса да арасын бөліп жіберіп соны айтып. Оны клип түсіру барысында өте жиі айтылды Мөлдір Әуелбекованың тарапынан. Барлық құрамның бас қосуы жаңа кешуге жасалған жарнама деп топшылағандар да бар. Өйткені өрімде қыздарға үйрен салмай жүргендер көп. Әлі де қабылдай алмай жатады. Яғни алтын құрам, алтын құрамды қайтарыңдар деген сияқты пікірлер. Бізге пиар болу үшін емес, жалпы осы кешью енді үлкен тарих, ол үлкен жұмыс, үлкен жоба. Сондықтан бір сондай 13 жылдық жолы бар болғандықтан соны көрсеткісі келген. Біз бұл топтың биігі, биік шыңы, асқары соны білген. Бейнебаянның сюжеті мән мағынаға тұнып тұр. Жаңа видеоның желісінде Анель, Мөлдір, Зумрат кешудің алғашқы қадамын жасаса, кейін алтын құрамның дәуірі басталады. Сол құрам өзгерген кезде өте көп сын болды. Өте көп сын болды. Сол сынмен күрес ретінде, мысал, Кәмшат Жолдыбаеваның күресін көрсетті. Клипте Ақбота мен Жұлдыздың жастығы мен мастығы да көрсетілген. Ал бейнебаян жаңа құрамның жарқын болашаққа деген жоспарымен тәмамдалады.